Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі. Студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Отан қорғаушылар мерекесі қарсаңында әскерге шақырылушылардың кезекті тобы ел алдындағы азаматтық парызын өтеуге аттанды. Қаламыздың әкімшілігі ұлы женістің 70 жылдығына орайластырып, тыл еңбеккерлері мен Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне арнап дастархан жайды. Бүгін Қарағанды облысынан 17 ардагер Астанадағы салтанатты шеруге жол тартты. Отан қорғаушылар мерекесі қарсаңында әскерге шақырылушылардың кезекті тобы ел алдындағы азаматтық борышын өтеуге аттанды. Мерзімді қызметке аяқ басқалы тұрған болашақ сарбаздарды шығарып салуға туған туысқандарымен қатар облыс әкімі де келді. Нұрмұхамбет Әбдібеков жиналғандарды жеңіс мерекесін 70 жылдық мерейтойымен құттықтап, батыр бабаларымыздың бүгінгі ұрпақтарына сәттілік тіледі. Салтанатты күні әскерге аттанғалы тұрған азаматтардың бірі Сырым Оразбеков. Сырым үш аралдағы шекарашылардың қатарын толықтыратын болады. Жоғарғы білім алып үлгерген болашақ қатардағы жауынгер отан алдындағы парызын өтеуге өз қалауымен бара жатқандығын жеткізді. Отан қорғау басты парыз ғой. Отанды қорғау керек. Болашақта жұмыс қорғау болсын. Әрбір өзінің өмірінде ол керек болады. Ер балаға, ер жігіт болғаннан кейін отанды қорғау ол басты парыз әрбір азаматтың. Сондықтан айтамын оларға, отанды қорғау керек, адал қызмет ету керек, патриоттар болу керек қой нағыз. Әскер сапына қабылданғалы тұрған жігіттерді шығарып салуға олардың туған туысқандары мен достары жиналды. Бұл жолға аттандыру мамыр мерекесімен тұспа-тұс келгендіктен салтанатта соғыс ардагерлері мен аймақ басшылығы құрметті қонақ ретінде шақыртылған көрінеді. Майдангерлер болашақ сарбаздарға өсиеттерін айтып, қазақстандық жауынгер тұлғасына кір келтірмеуді аманат етті. Облыс әкімі де әскерге аттанушыларды мерекемен құттықтап, аман-есен үйлеріне оралуды тіледі. Болашақ Отан қорғаушылар, сіздерге деген сенім, зор үміт асқақ, еліміздің тыныштығын қорғайтын мығым сарбаз болуларын үшін бар мүмкіндік жасалуда. Менің сендерге тілерім, отан алдындағы әскері борыштарынды адал атқарып, отанана бағытын баянды ететін еліміздің сенім артар азаматтары болыңдар. Облыс әкімі әскерге аттанушыларға естелік сыйлықтар табыстады. Бұл мәртебеге ие болған жастар берілген жауапкершілікті абыроймен атқаратындарын жеткізді. Шығарып салуға келген қала тұрғындарына әскери бөлім қызметкерлері арнайы көрме ұйымдастырған көрінеді. Келушілер жауынгерлік қару-жарақ түрлерін көзбен көріп, қолмен ұстауға мүмкіндік алды. Облыс әкімі мен ардагерлер бастаған топ қаза тапқан жауынгерлерге орнатылған ескерткішке гүл шоқтарын қойды. Ерлікпен оққа ұшқандарды үнсіздікпен еске алғаннан кейін аймақ басшылығы мен майдангер ақсақалдар батырлардың рухына арнап тал отырғызды. Кездесу соңында Нұрмұхамбет Әбдібеков әскери бөлімнің жағдайымен танысып, жеке құраммен кездесу өткізді. Алмас Мұсабеков, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Астана өңірлік қолбасшылығы отан қорғау күніне орай арнайы салтанатты жиын өткізді. Шараға облыс басшылары мен әскерилер қатысты. Жиын барысында еңбегі сіңген сарбаздар мен офицерлер марапатталды. Келесі бейнематериалда. Қорғаныс саласында талай қауіп-қатерге басын тігіп, абыройлы қызмет атқарып жүрген әскерилердің ел үшін еңбегі зор. 7 мамыр отан қорғау күні қарсаңындағы салтанат жиын Астана өңірлік қолбасшылығында жылдағы дәстүрге айналған. Шара аясында әскерилерге жоғары дәрежелі шен тапсырылып, алғыс хаттармен марапатталды. Мереке аясында қорғаныс министрінің атынан офицерлерге атақтар берілді. Енді осы марапатқа сай оларда абыройлы қызмет атқарады деп сенемін. Елімізде 70 мыңнан аса әскер бар. Мемлекеттің тыныштығын күндізіне күзеп тұрған олар қандай жағдайда болсын, сақадай сай тұру тиістейді Астана өңірлік әскердің қолбасшысы. Салтанат жиынға облыс әкімінің орынбасары Жандос Әбішев те қатысып, отанымызды қорғаушыларды арнайы құттықтады. Жылдан жылға қарулы күштердің әлеуеті артып, жаңа техникалармен, білімді мамандармен толығып келеді. Халқымыздың тыныштығын ешкім бұзбасын. Аспанымыз әрдайым ашық болсын, сіздерге туған туысқандарыңызға амандық, құт береке, баянды бақыт тілеймін. Ішкі сыртқы саяси жағдайларда еліміздің қарулы күштері есел еңбек етіп келеді. Келешекте де ел қауіпсіздігін сақтау отан қорғаушылардың міндетінде болып қала бермек. Жаңабек Нарып, Жасұлан Мақұлбек, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Қаламыздың әкімшілігі ұлы женістің 70 жылдығына орайластырып, тыл еңбеккерлер мен Ұлытан соғысының ардагерлеріне арнап дастархан жайды. Султан мейрамханасының басшылығы мен қала әкімшілігі ұйымдастырған түскі асқа жалпы саны 60 ардагер шақыртылыпты. Шаран бастамасы оркестрлер музыкалық аспапта ойнап, әкімшілік қызметкерлері ардагерлерді құшақ жая қарсы алды. Дастарханға 24 ұлы отан соғыс, 30 тыл ардагері және соғыс кезіндегі балалар шақырылды. Сіздердің ерліктеріңіз, біздің жүрегімізде мәңгі сақталады. Осынау, ол жүніс бұны баршаңызға зор денсаулық, отбасыларыңызға бақ пен береке тілеймін. Еліміз аман. Жоқымыз тыныш, бауырымыз бүтін болсын, құрметті ағайын. Батырларымыздың жанымен, қанымен, ерлігімен, туған жердің топырағын жауға таптатпай, елімізді аман сақтап қалған. Шара барысында көптеген отандық әндер орындалды. Сондай-ақ балабақшадан келген жас бүлдіршіндер өлең айтып, би билеп, ардагерлерімізді женіс күнімен құттықтады. Мы хотим им создать, мы проводим этот прием для того, чтобы создать атмосферу праздника, подарить теплоту своей души нашим дорогим ветеранам, труженикам тыла, которые сражались за эту победу, которые нам подарили мир. И сейчас мы под мирным небом Казахстана проживаем в мире и согласии народ. Көгершін бейбітшіліктің белгісі. Ол жер бетіне тыныштық пен береке әкелетін құс болып саналғандықтан, шара соңында көк аспанымызға құстар ұшырылып, ардагерлерімізге сыйлықтар табысталды. Еліміздің өркендеуі мен гүлденуі де осы мерекенің жемісі деп білеміз. Ажар Молдашева, Сергей Высокосов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қараған телеарнасы. Қаладағы барлық Ұлы Отан соғысының ардагерлерінің кеудесіне елбасының жарлығымен бекітілген төсбелгілер 9 мамырға дейін тағылуы тиіс. Бүгін аудан әкімдерін басын қосып жиын өткізген қала басшысы осындай уәж айтты. Бүгінге дейін Хан майданда ерлік көрсеткен жауынгерлердің баршасына қажетті көмектің бәрі қарастырылған көрінеді. Қазіргі таңда қалада сұрапыл соғысты көрген 165 ардагердің көзі тірі. Мереке қарсаңында олардың баспаналары жаңғыртылып, тұрмыстық техникаға да толды. Елбасының арнайы құттықтауы мен медалін аудан басшылары әрқайсысының үйіне жеке кіріп тапсырған. Тіпті жауынгерлердің жесір әйелдері мен балаларына да қолдан келген көмекті аямаудамыз, дейді шенеуніктер. Мен барлық жұмыстарды тындырымда атқарып жатқанына алғыс білдіремін. Әсіресе ардагерлер кеңесі мүшелеріне. 9 мамырға дейін барлық батырларды құттықтап, қажеттісін үйлеріне жеткізуді ұмытпаңыздар. Қаламызда Болашақ университетінің мұғалімдері де белсенділік танытып отыр. Олар ұлы женістің 70 жылдығына орайластырылған көптеген шаралар өткізіп жатыр екен. Бүгін соның бірі ретінде аталған университет ұжымы соғыс жылдарындағы әндерді орындады. Музыка адамның жан дүниесі. Соғыс кезінде музыканың күші мықты болған. Ол сарбаздарға ерекше батылдық пен күш беріп тұрған. Бұл жайлы студенттер мен мұғалімдер өздерінің әкелері мен аталарын әңгімелеулерінен жақсы біледі. Осыған байланысты университеттің бүкіл ұжымы, оқушылары, студенттері жиналып, өзімен осындай бір шаралар жақсылап өткізіп отыр. Бұл Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың қонақтары қарап отыратын болатын болса, қазақстандық елжандылық, қазақстандық патриотизм дейміз. Мінекей осыны келе жатқан ұрпаққа, қазіргі ұрпаққа осылардың бойына сіңіру деп есептейміз. Еліміздің өміріндегі осындай ұлы оқиғалар жадымыз бен кітап беттерінде ғана емес, поэзиялық жолдарда да сақталады. Ұстаздар қауымы орындаған әндердің түгелі дерлік сол сұрапыл соғыс жылдарына арналған. Өзінің бір ең бір қиын кездерде шығарылған өлеңдер ғой. Сондықтан да біздің Ұлы Отан соғысының ардагерлері де, оның балалары да, оның немерелері де әрқашан осы біздің соғыстың әндерін ешқашан ұмытпайды деп ойлаймын. Бүгінгі университеттің жасап отқан үлкен бастамасы үлкен игі шара деп ойлаймын, үлкен мейрамның алдындағы. Соғыс жылдарындағы әндер ұмыт қалмау керек. Бір қуантарлығы жастарымыздың әскери әндерге деген қызығушылығы артуда. Дәл осындай әндерді университет қабырғасында дәстүрге айналдырамыз деген жоспарда бар екен. Ажар Молдашева, Айдын Жақан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қараған телеарнасы. Қаламыздағы облыстық тарихи өлкетану мұражайында Ұлы Отан соғысы жылдарындағы Қарағанды облысы жаңа экспозициялық залының ашылуы өтті. Экспозицияда сол жылдардағы 400-ден астам экспонаттар қойылған. Тілшіміз жалғастырады.
Залды безендіру жұмыстармен суретшілер одағын мүшесі Петр Кишкис пен дизайнер Ерік Макен файналысқан. Жана тұтас композицияға 3 айдан астам уақыт және шамамен 3,5 миллион тенге жұмсалған. Мұражайда өте сирек кездесетін экспонаттар жиналған. Соның ішінде майдангердің 70 жыл бойы сақталған хатын атап өтуге болады. Тағы да осы уақытқа жеткен ескі жәдігердің бірі аккордеон. Ол Берлиннен әкелініпті. Сондай-ақ бұл залда Нұркен Абдиров жерленген жердің топырағы да сақталуда. Бұл тарихи жәдігерлердің көбісі 70-ші жылдары облыс аумағында жиналған. Музею доверяют, музей любят. Я хочу обратиться к карагандинцам, что мы действительно очень трепетно относимся к памяти Великой Отечественной войны. Поэтому, если у вас есть такие материалы, документы дома, фотографии, приносите в музей. Мы принимаем на государственный учет. Все это храним. Вы в любой момент можете прийти, посмотреть. Біздің және келешек ұрпақтың басты міндеті сол сұрапыл соғысты және батырларды мәңгіге есте сақтау. Зал экспозициясындағы музейлік жәдігерлер тарихи мұраны беруде өзінің рөлін айқын көрсетті. Сондай-ақ Ұлы Отан соғыс ардагерлерінің жастарға бейбітшілік сақтандар атты үндеуі салынған капсуланы музей экспозициясына сақтауға берудің салтанатты рәсімі өтті. Біздің залымызда тұрған соғыс жылдарына байланысты жиналған экспонаттар негізі бұл әр жылдар жиналған, бұл музей құрылғаннан бері. Жалпы бұл залды жасау кезінде фотосуреттер, құжаттар, майдангерлердің хаттары мен Ұлы Отан соғыс қатысушыларының жеке заттары сол кезеңнің айқын бейнесін көрсетеді. Бұндай шаралар әлі де жалғасын табады дейді ұйымдастырушылар. Ажар Молдашева, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспан, бірінші Қараған телеарнасы. Женістің 70 жылдық мерейтойын басқалармен бірге гуманитарлық колледж мен Саржайлау кинотеатры да атап өтті. Салтанатты мерекеге құрметті қонақ ретінде соғыс және тыл ардагерлері шақыртылыпты. Шара аясында қарияларға сыйлықтар тапсырылып, концерттік бағдарлама ұйымдастырылды. Майдангерлер қанқилы соғыстың аласапыранын көрсе, сол кездегі балалар азаматтар майданға кеткенде елдегі бар ауыртпалықты көтерді. 89 жастағы Жаукен Нұрмағамбетов құрметті кенші. Балалық шағы соғыс уақытына тап келіп, жастайынан еңбекке араласса, есейе келе шахтада жұмыс істейді. Жаркен Нұрмағамбетов ағамыз. Біздің семьямыздың бәрі шахтада болған. Мен өзім құрметті шахтермін, 40 жыл болды шахтер болғаным. Мен бәрінде наградын алдым. Үлкенге ізет көрсет, батырларды ардақтау қазақ халқының дәстүрлі салты. Бүгінде қатар сиреген Ұлы Отан соғысының ардагерлері әр ауылда бірен сарағана. Ал олардың ерлігі, атқарған ерен еңбектері бүгінгі ұрпаққа үлгі өнеге дейді шараны ұйымдастырушылар. Ол кісілердің өмірі, ол жастарға үлгі, батырлығы, адамгершілігі, қасиеттілігі, ерлігі. Бұл кісілер ерлік жасамаса, біз бүгін бейбіт өмір сүре алмайтын шығармыз. Мерейтой аясында соғыс және тыл ардагерлеріне жеңістің 70 жылдық мерейтой медалі мен ақшалай сыйлықтар салтанатты түрде тапсырылды. Шара барысында қаламыздың өнерпаздары өнер көрсетіп, көрермен қауымға ерекше кеш сыйлады. Жаңабек Нарып, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қоғамда сыбайлас жемқорлыққа қарсы көзқарас қалыптастырудағы бұқаралық ақпарат құралдарының рөлі дәл осындай атаумен департамент өкілдері дөңгелек үстел ұйымдастырды. Азаматтардың мемлекеттік билікке деген сенімін нығайту, имиджін қалыптастыру мақсатында ұйымдастырылған іс-шарада сыбайлас жемқорлықтың алдын алу айтылды. Ең әуелі мемлекеттік қызметкерлер сауатты әрі білікті болуы тиіс дейді департамент басшылары. Ал жылда өткізілетін емтиханнан бір ширекте 1000 жұмысшының тек 65% үздік тапсырған көрінеді. Законовой без коррупции свыше 2002 МРП это уже считается у нас как получение взятки. Принятие подарков, можно, если оно превышает допустимые нормы, это будет расцениваться уже как получение взятки. Сондай-ақ осы 90-да сыбайлас жемқорлықпен ұсталған 104 қылмыстық іс тіркелген. Оған бөтеннің иелігіне араласу, өз атына өткізіп алу, тіпті сыйлық алу фактісі де кіреді. Сондықтан жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру мәселесінде бұқаралық ақпарат құралдарының атқарар рөлі жоғары дейді мамандар. Например, за получение взятки привлечен к уголовной ответственности заведующий сектора ГУ отдела ЖКХ города Сатбаев. Главный специалист департамента по защите прав потребителей Карагандинской области Жармагамбетов и другие должностные лица.
Кездесу қорытындысы бойынша талаптар сыбайлас жемқорлыққа қарсы бірыңғай ақпараттық саясат жүргізу туралы келісімге де қол қойды. Гүлнәзия Мерханқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгін Қарағанды облысынан 17 ардагер Астанаға жол тартты. 7 мамыр күні еліміздің бас қаласында елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың қатысуымен әскери шеру өтпек. Майдангерлеріміз сол салтанатқа қатысады. Ұлы отан соғысының ардагерлері нөмірі 855-ші Қарағанды Астана электрпойызына жайғасып, мереке қарсаңына орай елордаға бет бұрды. Қазіргі таңда облысымызда 340 ардагер болса, олардың 17-сі осы іс-шараның куәгері болмақ. Ұйымдастырушылар жолаушыларға барлық жағдай жасалды, жатын орын мен басқа да қажеттіліктер толық қамтамасыз етіледі дейді. Олар бұл сапардың пайдасы мол, жақсы демалыс боларына сенімді. Бүгінде мына электропойыз люкс вагонбен бүкіл жағдай бары жасалынып, мына медперсонал қастарында мына жауапты әкімшіліктің мамандарымен бірге мына жол сапарына жүріп барады. Біздің биыл бүкіл 349 ардагері Қарағанды облысы бойынша 10-10 мысалы пәтерлермен пәтерлер берілді. 12-сі мемлекеттік наградтарымды. Екеуі мына ассамблеяның юбилейлық медалімен марапатталды. Сондықтан бүкіл ветерандарға республикалық бюджет және облыстық бюджеттерінен материалдық көмектер беріліп жатыр. 17 ардагердің бірі Астана қаласы арқылы ұшып, Мәскеуде өтетін шеруге қатысады. 90 жасты алқымдаған Камали Жұматайұлының бұл алғашқы сапары емес. Мәскеуге баратын Камали Жұматайұлының жасы 90-да. Ол мысалы, ол кісі 1945 жылы салтанат шеруге қатысқан. Осыдан 5 жыл бұрын Мәскеу қаласында салтанат шеруге қатысқан. Енді тағы да осы жылы бара жатыр сол неге. Бүгін жолға шыққан ардагерлер мамырдың 10 күні Қарағандыға қайтады. Ерекше сый құрмет көрсетіп, республикамызда жеңістің 70 жылдығы жоғары деңгейде тойланып жатқанына қариялар дән риза. Біз бүгін енді амандық болса Астанаға барамыз. Астанада 7 жылдық туралы той болайын деп отыр, сол тойына, мереке тойына қатысамыз. Соған аман сау барып келсек дейміз, сендерге рахмет. Ахниет Балтанова, Исламбек Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осылай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.